Құрметті бауырлар, тәуелсіздік бұл оңай келген жоқ. Кешегі сындарлы кезеңдерде ұланғайыр даланы мекендеген бабаларымыз қаншама жаугершілікті, зұлматты көрген болса, кешегі соңғы кеңестің жылдарындағы желтоқсанның ызғарында да табан тіреп, жұрт үшін, елдің болашағы үшін қаншама боздақтар да құрбан болды. Солардың барлығының қанын, жанын пида еткен, құрбан еткен сол жақсылардың бүгінгі жалғасы жақсы күнді көріп жатыр. Осы жақсы күніміз баянды, берекелі болғай. Алла Тағала осы жақсы күндерімізден айырмасын.